Дизель отының бағасы шарықтап, рекордтық көрсеткішке жетті. Сарапшылар оның құны өсіп, кей өңірлерде тапшылық сезілу мүмкін екенін айтуда. Күні кеше ғана энергетика министрі Қанат Бозымбаев асты ору науқаны аяқталып, сұйық отынға сұраныс азаяды, сәйкесінше бағада арзандайды деп мәлімдеген болатын. Алайда жанармай бекеттерінің таблосында көрініс мүлдем басқаша. Дизель отыны қазір бекеттерде 191-194 теңге аралығында сатылып жатыр. Сарапшылар дизель отының бағасы осы қарқыннан таймай деп болжап отыр. Мамандар ішкі сұранысты қамтуға отандық зауыттардың шамасы жетпей жатқанын айтуда. Оның үстіне біздегі баға Ресей нарығына тәуелді. Қазір ол жақта да сұйық отын қымбаттап жатыр. Бізде қойылатын баға Ресейге тікелей байланысты. Екіншіден, акциз деңгейінің көтерілуі бағаның өсуіне әкеп соғады. Кәсіпкерлер пайдадан қағылып, банкротқа ұшырағысы келмейді. Үш сауыт тонналап сұйық отын өндірсе де, олардың шығыны көп. Суық түскелі дизельге сұраныс тартты.